Ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамы байырғы заманнан келе жатқан көктемгі жаңару мерекесі екені белгілі. Наурыз 5000 жылдан астам уақыттан бері тойланып келеді. Бұл мейрам Орта Азия халықтары, соның ішінде қазақ халқының да ұлттық мейрам екені баршамызға аян. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамына орай, қала әкімінің Наурыз мерекесіне бекітілген іс-шарасына сәйкес Кентау қаласында мерекелік жиын өтті. Шәмші Қалдаяқов атындағы мәдениет сарайында әртүрлі ұлттық мәдени орталықтар мен қазақ тілі қоғамы және қалалық әжелер алқасының ұйымдастыруымен ұлттық тағамдар және салт-дәстүрлерді дәріптейтін көрмелер ұйымдастырды. Көрмеге қазақ тілі қоғамы және әжелер алқасы бастаған топ қазақтың салт-дәстүрлері мен ұлттық тағамдарын, қазақтың ұлттық киімдері мен қолөнер бұйымдарын кеңінен насихаттап, өнерлерін ортаға салды. Әжелер бастаған ақ жаулықты аналар ұмытылып бара жатқан дәстүрлерімізден үлгі көрсетіп, кейінгі жас буынға кеңінен насихаттады. Жиында сөз алған қалалық ішкі саясат бөлімінің басшысы Төрехан Жақашұлы, қала әкімі Дәурен Сәбитұлының ыстық ықыласын жеткізіп, барша жұртшылықты мерекемен құттықтады. Бүкіл кентаулықтарды осы ұлыстың ұлы күнімен құттықтаймыз. Мына барлық кентаулықтарға, отбасыларына ырыс береке, ынтымақ бірлік, ең бірінші зор денсаулық, ұзақ бақытты баянды өмір, ырыс береке болсын. Мына Алланың құдіретімен, құдіреті шексіз Алланың құдіретімен, індеттің көзі жойылып, мамырахан заманға көшейік. Мына бүгінгі келген осы жерге бүкіл ұлттық мәдени орталықтар келген, мына қазақ тілі қоғамы, әжелер алқасы, желтоқсан оқиғасына қатысушылар, зиялы қауым, ар жақта барлық ұлттық мәдени орталықтар атсалысып жатсыздар, сіздерге үлкен алғысымызды білдіреміз. Бұның бәрі теледидардан әлеуметтік желілерге салып бүкіл халық көреді ертең. Мынау еңбектеріңіз жансын, ұлыстың ұлы күні құтты болсын, мейрам мейрамға жалғаса берсін. Мына құрметті қазақ елі, мына келіп жеткен әз Наурыз мейрамымыз құтты болсын. Құда қаласа ақ мол болсын. Құда қаласа қазақ еліне мына жаңа жылда ырыс береке әкелсін иншалла. Құда қаласа мына Наурызда Наурызға Алла тағала жеткізе берсін. Мына бүгінгі мынау іс-шара қаланың ұйымдастыруымен, ішкі саясат және де мына қала қазақ қоғамының ұйымдастыруымен осындай үлкен іс-шаралар болып жатыр. Құда қаласа мына жерде көріп отырсыздар, бүкіл жаңа қала қазақ қоғамының ұйымдастырумен болып жатыр мына жерде. Мына бірлік болса тірлік болады деген сияқты, ағайынның ынтымағын білсін, ел тыныш болсын, жұртымыз аман болсын, той той қыласын, Наурыз құтты болсын. Біздің мына әкелгеніміз құрақ. Бұл құрақ жаңағы ата бабамыздың бұрыннан келе жатқан нәрсесі, қолданбалы өнері. Бұл жаңа қыздарды ұзатқанда құралсын, соның жаңағы өмір жастары ұзақ болсын, отбасылық несі жаңағы тұрмысы ұзақтан болсын деп құрап берген құрақ көрпешелер. Бұнда құрақ көрпешелерді жаңағы өзімізден кейінгі ұрпақтарға үйретіп жатырмыз. Олар жаңағы осы құрақтың маңызын, мәнін, бұның жаңағы қадір қасиетін біле берсін деп үлгі өнеге қылып жатырмыз. Бұрын өгей ою көрпеше, құрақ көрпеше тігуші мен кейінгі кезде мына сырмақты да тігіп үйреніп жатырмын. Мынаны жұқа кигізді алып, қызылды ашатын түсті бетіне қошқар мүйіз оюды салып, әдемілеп мынаны тігіп, сосын жан жағын көмкеріп, мына бұрыш-бұрышына әдемілеп, төрт бұрышына әдемілеп оюларын келтіріп тігіп үйренгем. Сол сырмағымды әкеп көрсетіп отырмын. Мына кішкентай немереме қызыма мынандай оюларды үйретемін. Мына кішкентай қызыма да осындай оюларды үйретіп жатырмын. Сырмағымды немерелеріме үйретіп жатырмын. Көрпешелерімді үйретіп жатырмын. Осыларға да кейін әйтеуір өнеге болсын деп мынандай пар-парымен осындай сырмақтарды тігіп жүрмін. Мынау біз мынау өрмекті құрғанымыз бұл бұрыннан келе жатқан бұйым. Бұл алашаның неше түрі бар? Бұл алашаны кежім алаша, тақыр алаша, тақта алаша. Бұны көбіне жаңағы қари үйге пайдаланады. Қари үйге пайдаланып жаңағы қаридың басқұры болады бұл тоқса, жөкі баяғына қап таппағасын, жөкі қап та істеген бұдан. Сосын жаңағы қыздың да артынан апарған, баяғыда түктігілем, тақыргілем болмағанда, қыздың артынан да апарған алаша тоқып. Сосын бұны қоржында қылған, сосын қар үйдің бар жабдығы осы алашадан болған, баяғының несінен болған. Сосын оны мынандай жүннен де иіріп істеуге бола береді кілем дегенді. Мақта жүннен де істеуге бола береді. Бұның түр-түрі қара тері, сегіз пәт, жаңағы неше түрлі оюлар салып тоқуға бола береді.
бұл жаңағы қар үйдің ең мықты деген құрал жабдығы осыдан басталған. Біздің ата-бабамыз төрт түлік малмен айналысқан. Соның ішінде мына жүнін небір бұйымдар жасауға пайдаланған. Менің сіздерге көрсеткелі отырғаным текемет деп аталады, кейбір жерлерде кигіз деп те атайды. Бұны қойдың жүнін жуып шайып, сабап, сөйтіп шабақтап, түрін салып, осылай ыстық суды қайнатып құйып, ауылдың бала шағасымен тепкілеп, ұрып, сөйтіп білектейді. Білектеп болғаннан кейін оны қарпимыз, қарп болғаннан кейін қайтадан білектейміз. Сонда ғана текеметіміз дайын болады. Бұл текеметті енді көбінде күзем жүннен басамыз, қойдың күзгі жүннен, қырқылған жүннен басылады деген. Қазіргі мына текеметте төрт басты қошқар мүйіз салынған. Бұл жерде қызыл менен жасыл мен көмкерген себебіміз қызыл өмірдің нишаны болса, жасыл тіршіліктің нишаны болып табылады. Сондықтан қазақ халқы барлық оюларға да оның түріне де мән берген. Мінекей біздің текеметіміз осы. Ескілікті, ши тоқуды көрсетейік дедік, жастарға үйретейік. Бұны көп жерлерде қолдана береді. Құрт жайғанға ши қылады. Андай кигіз қар үйлерге қолданады бұндайларды. Соны жастарға үйретіп жатырмыз. Сонымен қатар көрмеге славян, татар, башқұрт, өзбек, кәріс ұлттық мәдени орталықтары да өз тағамдары мен қолөнер туындыларын, ұлттық салт-дәстүрлерін ортаға ұсынды. Іс-шара соңы қалалық мәдениет сарайы өнерпаздарының онлайн концертімен жалғасын тапты. Жиналған көрерменге тамаша көңіл күй сыйлай білген өнерпаздар көпшіліктің ыстық ықыласына бөленді. Түркістан облысындағы карантин талаптарына сәйкес іс-шара онлайн форматта өткізілді.